Assalamu alaikum, hürmetli körmendir. Eferde Astana'nın medeni, ruhani tirşiligine katıstı meselelerde kün bögün studiyada talqılaytın Astana online bağdarlaması. Bugünkü xabarımızda bas qaladağı tağı bir öner uşağı turalı əngime qozğamaqbız. Sonimen studiya meymanı Astana qalalıq Qurşaq teatrı direktorinin orınbasarı Dosumxan Bisenbayev kelip otur. Hoş geldiniz. Aldımen sizlerden teatrlarınız turalı sürülgen arnayı sujetimiz bar edi. Sonu körüp alsaq, sodan keyin suhbatımızdı bastaymız. Қазақ жеріндегі Қуыршақ театрының негізі ұлттық ойындардан бастау алған. Ертеден келе жатқан ортеке ойыны осыған дәлел. Сондай-ақ қуыршақтар арқылы көрерменге тосын сый ұсынып, көркем бейнені әсірелеп жүрген театрдың бірі Астана қаласындағы Қуыршақ театры. Театр 2007 жылы әйгілі Қыз Жібек поэмасының желісі бойынша жазылған махаббат туралы аңыз қойылымымен ашылған еді. Dramalık tiyatrlardan eşkanday ayırmaşılığımız yok. Tek Qurşaq qana qosılmasa, koyulgan koyulumdı birinci artist özü bayandap berip, özü bi arqılı jetkizip, özü soğan kirip, özü yenip, sodan keyin barıp, mine balalar, osunday bolgan eken, osunday oqiga bolgan kezde qanbaqşal bulay degen eken dep barıp Qurşaqtı alıp oynatıp körsetip, sonday bir erekşeligimen bizdin kazir artistler başkaşa erekşelenip jatır. Jäne mine soñğı bir kelgen jaña bağıt ol bet perdeli spektakler, koyulumlar koyulup jatır. Äsiresi Arslan Patşa spektakli koyulumu. Bet perde maskalar kiyip, maska arkalı balağa artist özünün jan dünyasımen ol musical, o da ən ayta bilu kerek, biyleyi bilu kerek, jäne Qurşaqtın jan dünyasın özü arkalı, Qurşaq arkalı, mask arkalı jetkize bilu kerek. Qurşaq teatrının özge teatrlardan erekşeligi onu er türlü jastag adamdar tamaşalay aladı. Salt dasturdu jete körsetip, köptegen kiyipkerleri arkalı ömirdin tılsım tustarın aşıp, xalqtın muñ muhtajın körsete bilgen. Teatrdın osınday kasiyetler arkalı özümüzdi tanuğa jol aşamız. Balalarmen jumıs jasagan bir jağınan kıyın, bir jağınan men özüm üşin oñay negizi. Şın men şın mısalı köñülüñmen bersen, osı Qurşaqqa jan dünyeñdi. Bul Qurşaq tirilet. Sodan keyin balalar senet. Al eger de janağı nemurayılıkpen oynay salıp degen siyaqta koş, osı Qurşaq oynay salam, dey salsan, o balalar oğan senbeyt. Balalar da uje jana otırgan jerde şulay bastaydı degen siyaqta. Ustap turgan Qurşaqım bul Japon halkının janağı aŋız deyip aytsak bolat oydum jaŋırıq degen bir neler bar özlerinin aŋızları sodan alınğan bul bizdiñ spektaklimiz osı şal keyipkerimiz. Oy, şarşap kaldık. Ay kemperim qayda eken? Ay kemper, men kustarıma tamak bereyin, jemin bereyin, jemin beri qaray alıp kel kemper. Ay şarşap kaldık koy. Ey kemper, beri gel deymin. Kemper, beri gel. Birinci savaldı bulay koysam deyip oturum. Astana'da Qurşaq teatrının körülmeni kalıptastı mı? Bar, kalıptastı deyip aytalam. Ötkene biz endi 2007 yılı Jastar teatrının kabırgasında Qurşaq teatrı bölümü başıldık. Endi 7 yıl boldı. Bizdiñ özimizdiñ kalıptasqan körülmenlerimiz, yani biz barıp oynap jürgen balabakşa jäne de orta mekteplerdiñ balları bizdiñ kalıptasqan körülmenlerimiz. Kazir endi okuwçılardıñ jazgı demalısı bastalıp ketti. Osı mezgilde jas körülmenlerge kanday koyulumdar sunup jatırsızdar? Biz soñğı 3 yıl, 4-nji jılga aynalıp bara jatır. Biz mınau endi Astanamızda bar joq Uşaq audan bar goy. Sol audanın äkimiyetlerimen kelisilip, sol bizdiñ jañağı aulalarda
Biz ostan 3 yıl bırın bastadık. Menin aulam, menin kalam, menin köşem degen akciya ötküzdük. Osı jazda endi balların bäri каникулга чыккандан кийин ата-аналар жумуста, олар жаңа күн узакка аулада ойнайт, өзүмөз жүрөт, демалыста жүрөт, өзүмөз жүрөт. Сондуктан биздин театр өзүбүздүн ниетибизди билдирип, акиматтарга чыгып, осындай-осындай биз кайрымдык иштерди жүргүзөмүз деп өткөздүк. 3 жыл болду, бил 4-нчү жыл ар жаңа аулага барып, жаңа КСК-лар менен келисилип, осындай күнү Куршак театры келип оюн коёт деп өстүп 3 жыл болду ойноп жүрмүз. Жалпы бул өткөзүп аткан шараларыңыз өз дегенине жетти ме? Дегенине жетти. Энди көп тургундардан бир жагынан бизге жарнама да болду өзүбүзгө. Өткөнү бизде көбүсү биле бермеди. Куршак театр бар ма? А, бар экен го Куршак театр деп. Сосын барып эле сахнабызды куруп, сол жерге жагы акиматтын адамдары келип жагы сахна курууга көмөктөшүп, сосын биз коюмузду ойноп балдарга, жагы балдар чакырып, ата-аналар, үлкөн ата-эжелер келип көрүп, биздин коюмузун таанысып, одан кийин барып, дурус сиздердин имараттарыңыз кай жерде, биз калай барсак деген ниеттерин билдирип жатты. Энди биз энди бир жагынан бизге жарнама болду, экинчи жагынан биз балдардын жазгы кезде бос уақыттарын сол Куршак театрымен өрбітсек деген ойымыз болды. Өте жақсы дүние екен. Мына жерде Facebook-тан бір сауал түсіп отыр екен, сол сауалды оқығым келіп тұр. Куршак театрының жарнамасы, насихаты неге кемшін дейді? Біріншіден, қазіргі таңда біз енді ашылуын ашылғанмен өзіміздің енді кеңсе ғимаратымыз бар, отыратын. Енді жалпы өзіміздің отыратын кеңсе ғимаратымыз, ал енді сахнамыз жоқ. Сахна жоқ болғаннан кейін енді көшеге кез келген жерге афиша іле білмейсің. Кез келген жерге бағдарламаны іле білмейсің. Біз пәленбай күн пәленбай жерде ойнаймыз деп. Ал енді былай афиша жағына келген кезде енді шыны керек ақсаймыз. Ойын ойнайтын сахнамы жоқ. Қойылым қоятын сахна жоқ. Бұл енді бұл сахна қашан болады? Қай уақытта жоспар жасап Куршак театры жалпы сұраныста болу керек қой. Мысалы шетелдерде бұл Куршак театрының рөлдері өте мықты. Мықты. Жастарға деген. Ал енді бізде әрине бізде де жақсы. Алматыда бар Куршак театры, Астанада да Куршак театры бар. Бірақ Куршак театрының қай жерде орналасқанын жастар, көрермендер, мектеп оқушылары іздеп таппай жатса, ол енді қиындау болады екен. Иә, осы жөнінде мен айта кетейін. Енді жалпы баяғыда аталарымыз айтып жүрді. Москва бірден тұрған жоқ қой деп. Енді біздің астанамызға 2007 жылы Жастар театрының қабырғасында ашылдық. 2010 жылы біз өз алдымыз отау құрып шықтық. Астана қаласы әкімдігінің Куршак театрымыз. Бүгінде қайдасыздар? Бүгінде біз 11-12 кабинетіміз бар. Кеңес жаңағы бір тұрғын үйдің бірінші қабатында орналасқанбыз. Енді жаңағы айтып отырмын ғой, сахнамыз жоқ. Бірақ та мынау әдебі өсіп көркейіп жатқан астанамызды келешекте үлкен бір балаларға деген арналған Куршак театры салынатынына сеніміміз мол. Көш жүре түзеледі. Сондықтан да Куршак театрына арнап пьеса жазатын авторлар кімдер? Қазіргі таңда кем дегем деп айтсам қателеспеймін. Кезінде енді Оразбек Бодық болды, Сәкен Жүніс болды, Осман Қанабекір болды бізде. Үлкен аталарымыз кезінде сол жазып кеткен. Қазіргі таңда енді жазып жүргендердің ішінде мынау енді драма театрларына арнап жазушы Еркін Жосыбек ағаларымыз белгілі. Еркін ағамыз жазады. Бізге қазір осы Отоба деген қойылымды осы 2 жыл бұрын жазып берді. Енді біздің театрда театрымыздың көркемдік жетекшісі қазақ Куршак өнерінің анасы, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Ешмұрат Оқыралай Қалекетқызы. Сол кісі өзінің 2-3 қойылымын қойды. Өз автор. Қамбақ шалды инсерт жасады авторы болып. Сәкен Жүністің Атамекен қойылымын қойды. Сосын Қыз Жібек шығармасы бойынша соған Махаббат туралы аңыз деп өзінің қойылымын қойды. Енді драматургтер жоқтың қасы деп айтсақ жас етекке толады. Етегіміз жасқа толады. Неге? Көбісі жазбайды. Көбісінің бәрі енді
білмеймін, мынау менің сұраныс болмай жатқан шығар ма? Жоқ, сұраныс болғанда мысалы режиссерларымыз аш шығар, режиссерларымыз ізденбейтін шығар бұл жерде. Жоқ, енді жалпы актерларды қайда дайындайды? Жалпы енді актер дайындаған жағы сіздің сұрағыңыз. Бір кездерде Санкт-Петербургта, бұрынғы Ленинград қаласында дайындалатын, осы дайындайтын сіздердің мамандықтарыңыз бойынша. Жоқ, енді кейін өзіміздің Алматыда да дайындап жүрді. Алматыда дайындап жүр. Қазір қай жерде дайындайды? Қазір Алматыда бар. Алматыда жаңағы Жүсіпбек Елебеков атындағы цирковой колледжде бар. Ол колледждік бағдарлама бойынша Жүргенов атындағы Қазақ өнер ұлттық өнер академиясында бар. Онда Серік Мақұлбек сабақ береді. 2007 жылы Ақтауда халықаралық ортеке фестивалін өтті. Сол кезде біз министерствоға хат жаздық. Қуыршақ театрының әртістері аз. Осыған қалай қарайсыздар, бізге көмектесіңіздер деп Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігіне, сосын жаңа мәдениет министрлігіне хат жазып, одан кейін сол хаттың арқасында біз осы астанамыздағы Қазақ ұлттық өнер университетінде 2008 жылы сол хатқа арқау болып ректор Айман Қожабекқызының арқасында ашылды. Қазір екі рет балаларды бітіргізіп түлектеріміз шықты. Қазір үшінші, төртінші түлек балаларымыз оқып жатыр. Біз сонда да мұғалімдік қызметте жасаймыз, балалар үйретіп жатырмыз. Жалпы негізі Қуыршақ театрына келетін болсақ, әртіс, Қуыршақ театрының әртісі бұл шоқтың қасы деп айтуға болады. Қуыршақ актерлары бұлар қалай дайындалады жалпы? Қуыршақ театрының әртістігіне тек қана әлгі дауысы келмейтін екінші сорт, үшінші сортты қалған балаларды бізге әлгі лақтырып алды деген әңгіме емес. Біз өзіміз де бала қабылдаймыз, бірақ біз қалай қабылдайсыздар сонда? Енді баланың жаңағы көбінесе мысалы дарынды балалар, мысалы көп дарынды балалар, мысалы енді драма театр әртісінің мамандығына 1.75, 1.80-ден баланың бойы кем болмау деп талап қояды мысалы. Енді анау 1.65 келіп тұрған бала жылап еңіреп тұрады. Осы сөз саптауы дұрыс, мәнерлеп сөйлеуі дұрыс, ән айтылуы бар, жаңағы би билеуі бар. Енді анау баланы көріп тұрып, қалай сен ол баланы алмайсың? Сосын мен айттым, мәйін лайын, сен ол драмаға документ тапсыра алмаған, құжат тапсыра алмаған, сен бізге келесің ба? Қуыршақ бөліміне. Сол бір сабақты бірге оқимыз, осы сабақ бәрі. Актер шеберлігі, сахна тілі, сахна қозғалысы, би, бәрі бірге. Біздің тек қана айырмашылығымыз олардан, драма бөлімінің айырмашылығымыз. Біз қуыршақ жүргізу сабағын өткіземіз, қуыршақ театр актер шеберлігін өткіземіз, қуыршақ жасау технологиясы деген сабақ бар, қол сымбаттылығы. Осы біздің төрт сабағымыз, олардың артықшылық. Осымен төрт жыл бойы баланы оқып, баптаймыз, қуыршақ жүргізуіне көп мән береміз. Содан кейін барып, бітіргеннен кейін ол Қуыршақ театрында еріксіз ол 4 жыл оқығаннан кейін ол бітіре сап жаңағы драмаға басқаша кетіп қалмайды. Мен именно кезінде оқуға келген кезде осы драмаға келіп едім ғой деп ол бала бітіргеннен кейін драмаға кетпейді. Дипломды қолыма алдым, мен енді ауысып кетемін деп ондай болмайды. Ауысып кетемін деп кетпейді. Именно бітіргеннен кейін міндетті түрде өзінің мамандығы бойынша Қуыршақ театрына жұмысқа орналасады. Менің ойымша жалпы мына жастарды, оқушыларды Қуыршақтың театрына келетін біздің бүлдіршіндерімізді алдау өте қиын. Бұл жастармен жұмыс істеу ол оңай емес. Мүмкін басқа жерлерде басқаша бір өтіп кететін шығар кейбір дүниелер. Ал енді балалардың алдында өтірік айту, балалардың алдында басқаша сөз саптау, басқа әңгіме айту ол енді кешірілмейтін қателік деп ойлаймын. Сондықтан да балаларға барып балалардың алдында рөл ойнап оларға өзінің өнерін көрсететін біздің азаматтар адал азаматтар ғой деп ойлаймын мен негізінде. Сіз қалай қарайсыз? Енді балаларды алдау мүмкін емес пе? Мүмкін емес. Мысалы мына жерде жаңа қаңбақшалы тұрып, қуыршағы тұрып жаңа сөйлеп жатып, балалар мені көрген жоқпын, қазір қарадау келсе өтіп кетті деп айтыңдар деп талдың артына, мына тал болса тардың артына барып тығылып тұрса, мына жақтан қарадау шығады сахнаға. Өй, мына жерде кім бар, қаны кім менімен жекпе жекке шығады, осы қаңбақшалы қайда десе, қаш айтқанын балалар талдың артында тығылып тұр. Тығылып тұр дейді. Иә, балаларды алдау айтады ғой. Иә, балалар шынын айтады. Балаларды алдау өте қиын, әрбірден кейін сол балаларды сендер білу керек. Оған сендер білу үшін үлкен кәсіби шеберлік керек. Енді жаңа сіз айтып отырсыз, балалар жаңа студенттерді қайда дайындайды? Біз енді Астана Қуыршақ театры мен Алматы Қуыршақ театры біз кәдімгі кәсіби оқып үйренген балаларды жұмысқа аламыз. Мен енді жалпы Қазақстанда 9 театр бар. Ақтөбе, Ақтау, Петропавл, Қостанай, Жезқазған. Енді біршама театрлар бар, 9 театр ғой, енді бар жоқ 9 театр. Қуыршақ театрлар. Иә, Қуыршақ театр. Соның екеуі біз,
қалған жетеуі кәсіби әртістікке жағы кәсіби әртіске жете алмайды. Кәсіби әртіс жоқ оларда. Олар бітірген мамандар сол облыстарға барып өздерін кәсіби маман ретінде көрсетіп, бір жыл жұмыс істеп, содан кейін келіп Алматыға, Астанаға қайтып оралуына мүмкіндік Жоқ, бірен саран бала жағдай жоқ па ол жерде? Жоқ, керісінше ол жақта жағдай жақсы емес па? Жоқ, жағдай жақсы. Қайта бітірген жастар бармай ма сол мына біздің облыстарға? Жоқ, көркейтуге. Тіптен бармайды деп айтылған да емес. Барат, бірен саран ғана бала барады. А қалғаны мысалы өзіміз мысалы мен 2012 жылы бізден бітірді осы Астанадағы Қазақ ұлттық өнер университетіне жаңа біздің Құралай апайымыз екеумізден Тоғжан Қасанғалиева апайымыздан бітірген 5 бала бітірді. 5-еуі де осы біздің театрда қалды. Өйткені біздің енді бізде өзімізге кадр жоқ болғаннан кейін біз өзімізге алдық. Одан кейін 2013 жылы 4 бала бітірді. 4 баланың біреуі Қызылорда театрына кетті, біреуі осы жерде орыс театрында қалды, біреуі Павлодар театрына кетті, біреуі магистратураға түсті. Енді менің айтайын деген ойым, мынау облыстық қуыршақ театрларында кәсіби деңгейдегі әртістер бірен-саран. Осы барат, бір-екі бала ғана барат. А қалған көшеден енді әртістік қабілеті жоқ болса да көшеден алып үйретіп сол балаларды. Сол жаңағы бізден оқып барған балалар болсын, Алматыдан оқып келген балалар білгенін сол балаларға үйретіп, содан кейін барып сол әртістікке жеткізеді. Шоу бизнес, той бизнес деген дүниелер қазір өзі осы терминдерді көп айтамыз негізінде. Біздің актерларымыз есебін осы тойдан түгендеп жүрген жоқ па? Жалпы актерларды былай қояйық. Тек осы қуыршақ театрларының актерларын мен енді тойларға кейде барған кезде байқап қалам, сол тойларда көп өнерлерін көрсетіп жүреді. Тойға қазір шықпайтын адам кемде-кем деп айтамын. Мысалы, қазіргі таңда мысалы бізге үлкен ағаларымыз кезінде ұрсатын. Тойға шығасыңдар, неменеге тойға шығасыңдар, не бар сендерге тойға деп. Мысалы мен кеңес үкіметі кезінде бір кадр керек болса, мысалы облыс орталығы мысалы кадр келді жұмысқа тұрды, оған бір бөлмені жатақхана берді. Үйленгеннен кейін оны жаңағы отбасылы жаңағы кеңейтіп бір бөлме қосып, кішкентай жаңағы екі бөлмелі отбасылы семейный жатақхана дейді ғой, соған көшіріп, одан кейін барып үкімет тарапынан оған үй берілді. Енді біз қазір мәдениет басқармалары деп қояйық. Иә, сол енді сол соған жаңағы театрға театр бағынышты ғой, сол әкиматқа қарай сол кезде. Мысалы соған жағдай жасалатын. Қазір де жағдай жасалмайды деп айта алмаймын. Әйтеуір қазір үйдің көшетінде кезегінде тұрмыз. Жатақ бір екі бөлме жатақханамыз бар. А қалған 70-50% әртістер пәтер жалдап тұрады. Жалақы 50 мың теңгемен күн көру мүмкін емес дейсіз. Мүмкін емес. Сол мысалы біреу түйе жасатып алады, біреу жағы ат жасатады, біреу жағы бір екі қолынан келіп қуыршақпен барып ойнайды. Ол тойға барып ойнайтындар. Енді содан барып өзінің жағы үкіметтен алатын жағы 50 мың теңге айлығыны ана жерден барып 5 мың теңге ақша тауып келеді, бала шағасын алады. Бұл енді жұмыстан тыс уақытта. Ал енді мен айтайын дегенім жағы анау сіз сұрақ қойып отырсыз, той мен жағы шоу бизнес, той бизнес жағы балабақшаларға барып нәпақасын айыратындар бар. Осы жердің ішінде. Мен енді бұл кәсіби деңгейдегі жауап берейін осыған. Балабақшаға барып екі адам, үш адам келіп спектакль ойнайды. Екі адам. Ал біздің қуыршақ театры балабақшаға келіп ойнайтын болсақ, біз кәсіби деңгейде келіп, өзіміздің билетімізді беріп, сол балабақшаның жағы меңгерушісімен келісіп, келісім шартқа тұрғызып, міне біздің құнымыз 300 теңгеден, міне билетіміз, билет судың да сұрауы бар ғой. Билет мысалы сіз ата-ана болсаңыз, билет 300 теңге берсеңіз, ай балам 300 теңге не үшін бердің? Мысалы мен өзім сұраймын. Иә. Балабақшаға барғаннан кейін 300 теңге келді, осында қуыршақ театрға келіп қойылым қойып жатыр деп. Аха, онда мінекей 300 теңге. Билетің қайда? Міне билет осы. Енді нәпақасын айырып жүрген қазір Астанада көп жекеменшік театры бар. 2-3 адамнан қуыршақ театрының атын жамылып келіп ойнайтындар көп. Біздің спектакльде кем дегенде 4-5 әртіс ойнайды. Менде жоспар бар, мен театрға әкеп, мен мысалы 46-шы балабақшадан 30 бала болды, мінекей 300 теңгеден осындай сумма түсті, мен деп әкеп оны өкіметке құямын. Екі адам, үш адамнан өздері... Екі адамның келіп спектакль ойнайды да, олар келіп бітеді. Сәлеметсіздер ме балалар? Балалар сонымен жарты сағат аман десат.
Perençeni görmedin mi? O kedi kapat. Yekin şakatta perençe geldi mi? Mesela mesela sürdürün de 45 minit. Aa bu da var bitti. Tiyatrodan direktörün orma sarıretinde jasubar jazam, isep jazam jağı, kayda bar, kayda bar, jıldık jasubarım bar. Tiyatrodan jalpı alğa oyğun maksatı, Өскелең ұрпақтың бойында отан сүйгіштік, патриоттық сезімін оятып, қазақи салт-дәстүрлерімізді, ана тілімізді дәріптеу. Мен енді айта кетейін, қазақи салт-дәстүрімізді дәріптеу дегенде, біз мысалы, қазір енді қалада өскеннен кейін көп балалар мысалы, ұлттық құндылықтарымыз, яғни, қыз қуу деген ойынымызды білмейді. Бәйге дейді, бәйге, әйтеуір атқа мініп шапты, тік-тік-тік, шапты. Онда ол бәйгенің қандай аламын, бәйге ме, қандай бәйге ол? Көкбардың бәйге ме? Иә, көкбардың не екенін білмейді. Әрбірден қала берсе жаңағы тілге кетін болсақ, мақал-мәтелдің не екенін білмейді көп балалар. Мысалы, біздің жаңағы ана тілді дәріптеу дегенде, біз орыс мектептеріне барып, орысша қойылым қоямызда арасында жаңа мақал-мәтелмен тоқтап, сол балаларға қайтып мағынасын түсіндіресіз. Мағынасын түсіндіресіз. Мысалы, бұлақ көрсең көзін аш. Оның балалар не мағынасын білмейді, қайталайды бізден бірге. Сосын біз оны түсіндіріп, ол не үшін, не мақсатта айтылды, соны балаға бір дәріптейміз. Бұл жаңағы ана тіл туралы. Енді мысалы алғанда ұлттық құндылықтарымыз, әдеби жаңағы біздің салт-дәстүріміз, бесікке салу, жаңағы сырға салу, енді жалпы біздің театрдағы көп біраз спектакль. Тұсаукесер жаңағы. Тұсаукесердің түрі қалай, ол не үшін, соны біз балаларға көрсеткенде дәріптейміз. Біздің мақсатымыз сол. Жалпы көрерменге айтар ойым, Қуыршақ театрында біздің енді ертеңгі қоғамның мәдени көрермені ғой біздің тәрбиелейтін балаларымыз. Сондықтан да мен аталарға айтушы едім, барлықтарыңыз уақыттарыңызды қиып, балаларыңызға көңілдеріңізді бөліп, Қуыршақ театрына жіберуді ұмытпаңыздар. Рахмет сізге, құрмет көрермендер. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған Астана қалалық Қуыршақ театры директорының орынбасары Досымхан Бейсенбаев болды. Естеріңізге сала кетейін, біздің хабарымыз bmtv.kz сайтынан да көре аласыздар. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.